Сәлем, достар! Бүгін бізде блог Ақбаянның сыныбынан болайын деп тұр, иә. Ақбаян жаңа келді сыныпқа, мынау сыныбы, әлі ешкім жоқ. Ақбаян қазір не істейді? Айтып берші кәне. Қасқыр, аю, қоян, түлкі, ешкі, сиыр, қой, түйе, ат. Ой, жарайсың. Үй жануарларын ше, атай аласың ба? Астында мына жерде үй жануарлары тұр екен. Аташы, қызым. Сиыр, Аха, сиыр. түйе, қой, мысық, жылқы. Жарайсың. Астындағы пойыздағы сандарды айтып бере аласың ба? Астындағы пойыздағы сандарды айтып бере аласың ба? Иә, кино, кино кетесің. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, У, даусың шығады. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ой, жарайсың. Достар, көрдіңдер ме, Ақбаян 0-сыныпта оқиды, барлығын жақсы біледі екен. Кеш шешініп алып, қызым. Орның қайда? Достарға орныңды көрсетші. Аха, түсіре ғой. Осылай өзі түсіреді Ақбаян. Шешіне ғой, иә? Досыңның да орындығын түсіріп қоясың ба? Досыңның да орындығын түсіріп қоясың ба? Үй жоқ. Үй жоқ. А, екеуің отырасыңдар ма? Ке, үстін шеше ғой. Достарға бүгінгі сенің киінген, сабаққа киініп келгеніңді көрсетейік. Сөмкеңді неге қоймайсың, қызым? Сумкаңды неге қойып кетпейсің? Осылай, достар, қалың киімін киіп келді Ақбаян. Бүгін күн өте салқын, суық болып тұр. Жазбайды, жазуға болмайды, иә? Үй жоқ. Иә. Болса енді орын ауысып кеткен ба? Шеше сумкаңды, қызым, сен тағы ұмытып кеттің ғой. Сумкаңа келіп тағы ұмытып кетті. Мына осылай, достар, Ақбаянның сыныбы бүгін ерте келіп қойыпты. И осы сәтті пайдаланып мен де сіздерге Ақбаянның сыныбына распаковка жасап таныстырып өтейін дедім. Мына жақта қараңыздаршы, әдемі домбыра бар екен. Өздері қолдан жасап қойыпты гүлді. Мына жерде аңдар бар екен, иә? Ал Ақбаян шешінеді, өзі шешінеді. Өзі и мына жерге іледі екен, иә? Осылай мына Ақбаянның сыныбы, осы жерде 2 сағат оқып, Ақбаян үйге қайтады. Әдетте қайтамын 11-де. 11-де қайтады, иә. Сабақ 9-да басталады. Аха, сабағы 9-да басталады, 11-де қайтады. 2 сағат, иә? Кәне, бас киіміңді шеше ғой. Жақсы болды ғой. Қасыңа отыра ма Ақбаян, Рәбия? Сен қасыңа отыра ма? Отырамын. Қазір үй достарға Ақбаян не алып келгенін көрсетеміз, иә? Қолғабыңды қалтаңа салып қоясың ба? Осылай, достар. Ақбаянның сыныбы ұнаса, бізге лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Ол, қызым, сені күтіп тұрмын. Саған қандай заттар алып келетініңді көрсетейік деп. Келе. И Ақбаянда қандай заттар алып келді бүгін? 2 сағаттың ішінде қарны ашып қалады Ақбаянның. Соған? Не жақта ма? Жоқ, үлкенінде. Кекс алып келді. И осындай алып келді, иә. И суы бар боксында. Ішіп отырады. Салып қоя сал. Сабағыңды орындадың ба? Кәне, алшы дәптеріңді, көрейік, сабағын қалай орындапты. Достармен бірге көрейік. Қандай әріпті өттіңдер? Ж. Ж. Ж әрпін өттік, иә. Осыны қайталап отырмақ ма, қызым? Ж әрпі. Қасына досы келді, енді екеуі отырады, иә. Мен кете берейін. Пока. Пока, достар. Осымен біздің қысқа ғана видеомыз аяқталды. Бізге лайк басып, комментарий жазыңдар. Қар жауды. Қар жауған далада. Пока, жан. Пока. Сабақтарын жақсы оқыңдар ма? Жүріп. Қаққа барамыз. Жүріп. А, сурет бояусыңдар. Кәне, алыңдаршы, қалай бояйсыңдар суретті? Мен раскраска. Раскраска алып келдің ба? Осындай бос уақытында бояп отырамын деп. Мынау. Ой. Ашшы, сабақта бояп отырасың ба осы раскраскаңды, қызым? Иә. Мына жақта қар. Жарайсың. Түрлі түс. Түрлі түсті, ол жаңасы, иә. Соны алып, екеуің бояп отырыңдар. Рабияда раскраска бар ма? Иә. Алып бояй қойыңдар. Апайларың келгенше әлі жарты сағаттай уақыт бар. Әдемі болып бояп отырасыңдар. Столдарын әдемілеп қоймаңдар. Жақсы, сау болыңдар. Пока, пока.